Ассаламу алейкум, ардақты жұрт. Аптаның сәтті күнінде сәтті күн болсын да, сіздермен қайта қауышып отырғанымызға қуаныштымыз. Әрдайым қолдап, қолпаштайтын қадірлі адамдарға, жақсылыққа жол тастайтын жайсан көңіл жарандарға мен де қайырлы таң деймін. Бүгінгі бағдарламаның басқа бағдарламалардан қарағанда бәсі биік, өресі кең болмақ. Ақ сөйлесің, бұрынғы бағдарламалар онша емес болса да? Қақ сөз деген жоқсың, онша емес деп ойнап айтам. Менің айтқым келгені, біздің әр бағдарлама бірінен бірі асып түседі. Ендеше үнемі көрермендерді таң қалдырудан жалықпайтын сәттігін болсын бағдарламасы өз жұмысын бастайды. Тамаша, құрметті көрермен, сіз дайын болсаңыз, біз дайын. Ал қазір таңғы жаттығуға бір кірісіп, серпіліп, серігіп алсақ. Әрине, онсыз болмайды ғой. Олай болса, ойларыңыз позитивті, бойларыңыз жаттығуда болсын. Қайырлы күн, достар. Бүгін біз сіздермен таңғы жаттығу жасаймыз. Яғни аяққа және де иыққа бүгін жасайтын боламыз. Жақсылап қараңыздар, менімен бірге қайталаңыздар. Бірінші, яғни аяқты иықтың көлемінен сәл алыстау қоямыз. Аяқты диагональ бойынша орналастырамыз. Және де не ғұрлым, яғни тазды артқа лақтыруға тырысамыз. Кеттік. 1 2 3 4. 1 2 3 4. Өте дұрыс. Тағы да жасаймыз. Отырғанда дем аламыз, тұрған кезде дем шығарамыз. Дем аламыз, дем шығарамыз. Өте жақсы. Енді келесі жаттығымыз, осы жаттығуды қиындатайық кішкене. Яғни бір рет, яғни отырып тұрамыз, содан кейін сол аяғымызды көтеріп, яғни оң жақтағымызға тигізуге тырысамыз. Кеттік. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. Келесі, оң аяғымызды керісінше аяғына көтереміз, және ары қарай жұмыс жасаймыз. Кеттік. 1 2. 1 2. Жақсы, аяқты неғұрлым жоғары көтеруге тырысамыз. Отырып тұрамыз. Дем аламыз, дем шығарамыз. Дем аламыз, дем шығарамыз. Жақсы, өте жақсы жұмыс жасадық. Ендігі кезекте бізде иыққа көңіл бөлеміз. Яғни аяқты иықтың көлемінде қоямыз. Арқаны түзу ұстаймыз, алдыға қарай еңкейеміз, және де қолды сәл бүгу арқылы жұмыс жасаймыз. Кеттік. 1 2 3 4. 1 2 3 4. Тағы да. 1 2 3 4. Осымен біз жаттығуымызды аяқтаймыз. Яғни аяғымызды, иығымызды жақсылап қыздырдық. Бүгінгі күндеріңізге сіздерге сәттілік тілеймін. Аман сау болыңыздар, мықты болыңыздар, спортпен айналысыңыздар. Еркеш, осы сәтті күн бағдарламасының басталғанына бірнеше айлар өтіп кетті. Уақыт деген зымырайды. Иә, өткенде әкемнің бір сөзін құлағым шалып қалып еді. Жаңағы жас кезде адам екі нәрсенің қадірін білмейді. Біріншісі денсаулық болса, екіншісі осы уақыт дейді. Бізде осы ерте жатпағаннан кейін ерте тұру да қиындап бара жатқан сияқты бара-бара. Енді басқа-басқа дәл осы ерте тұру және кеш жату, жалпы осының бәрі меніңше телефонның кесірі деп ойлаймын. Әрине, енді мысалы кеше түнде мен бір 2-3 сағаттық фильм көрдім. Содан бұл енді ұйқым қанбай отыр. Көзім білініп салдым, әрең келдім, ой, жұмысқа. Енді ақтап алайын десем, кинодан алмай алдым. Ой. Босқа уақытым болды былайша айтқанда. 2 сағат па оның үсті? 2 сағат қызықсыз кино көріп отырдым. Иә. Масқара. Енді мен саған айтарым, сол 2 сағат қазықсыз кино көргеннен бір ұйықтап жатпайсың ба? Ұйқылы. 1045-ші түсінді көретінің бар ғой, саған айтарым. Жоқ, енді жалпы біздің мынау барлық энергиямызды, күшімізді сол телефонға жұмсайтынымыз мені қатты қынжылтады. Мәселен, бізде таңертең тұрған бетте дофамин гормоны бөлінеді ғой, қуаныш гормоны. Біз сол қуаныш гормонын тұра сала телефонға жұмсаймыз ғой. Көрінгенді аңдып, Инстаграмға кім қандай сторис сапты дегеннен басталады, содан кетеді ғой. Менше ең басты не, қалай алып қарасақ та, біз негізі дұрыс ерте жатып, ерте тұруымыз керек. Осы неге телефонға бөлмей, бар орнында болу керек деп ойлаймын. Бұл сөзіңе толықтай қосыламақ сөйле, құрметті көрермен, ендеше әлеуметтік желіні шамадан тыс қолданудың адам өміріне әсері туралы бейне материалымыздан бірге тамашалайық. Thank you.
тағы басым ауырып тұр. Кешетінде сәл ерте жату керек еді. Кешегі мен бүгінгі түк айырмашылық алмай қалды ғой. Екі апта бұрын алған кітабымды оқымай тұр. Сабағымды оқымады. Адыстар жұлмады ғой. Кеше осының бәрін сүйгі уақытым болған сияқты еді ғой. Уақытым бәрі қайда кетіп жатыр. Осылай отыра берсен, бір ашығым шешілмей қалатын сияқты қой, ә? Бәрі осы кішкентай телефонның кесірі. Бір күн, ертеңнен бастап бір күн әлеуметтік жүйесі өткізіп көрейм, ә? Өзімізге ғади өрдік қой, енді ол өте мұспау керек. Дети, ты где? Әлінің барлық осы көп кішкентай телефоннан екен ғой. Таңертеңнен бері әлеуметтік желісіз бір ашырламды тыңдырдым. Таңғасымды жыттым деген салыма көңіл бөлін, сабағымды оқыдым деген сияқты. Әлеуметтік желіні бірден алып тастамау керек, бірақ белгілі бір шектеулер қоя білу керек. Бұл өткізген күнім өмірімдегі ең сапалы күндердің бірі. Бүгін егіздердің ойы толық қуатты жұмыс істейді. Сіз бұрын мүмкін емес болып көрінген күрделі мәселелерді шеше аласыз. Өзіңіздің мансабыңызда, немесе жеке өміріңізде жаңа мүмкіндіктер ашатын мәселені шешу тәсілін таба аласыз. Жақындарыңызбен қарым-қатынаста қиындықтар туындауы мүмкін. Отбасылық өміріңізге әсер етуі мүмкін. Өзгермелі жағдайларға бейімделуге тура келуі мүмкін. Шаяндар, сіздің күніңіз сізді күні бойы сүйемелдейтін жағымды эмоциялармен жақсы көңіл күймен басталады. Шаяндар өмірден бақыт пен қуаныш сезіне алады. Бұл кезен белсенділікке және көп нәрсеге толы болады. Бұл шаршауға әкелуі мүмкін. Дегенмен денсаулықты сауықтыру үшін үзіліс жасау мүмкіндігін ұмытпаңыз. Бүгін тоқтылар маңызды мәселе бойынша дұрыс шешім қабылдауға көмектесетін маңызды ақпаратты ала алады. Сіз табыстың артуына келетін күтпеген мүмкіндіктерге тап болуыңыз мүмкін. Жылдам шешім қабылдауға дайын болыңыз. Шығармашылықпен айналысатын болсаңыз, бүгін сіздің еңбегіңіз ерекше бағаланып, мақтау алатын күн.
торпақ. Өміріңізде маңызды бола алатын жаңа адамдармен кездесуге дайын болыңыз. Мүмкін сіз жаңа достар таба аласыз, немесе тіпті жан-жарыңызды кездестіресіз. Бүгін сіз өмірдегі мақсаттарыңыз бен басымдықтарыңызды жүзеге асыратын күн болуы мүмкін. Ойыңыз бен өмірге деген көзқарастарыңызды өзгертуге дайын болыңыз. Позитивті көзқарасты ұмытпаңыз және кішігірім қиындықтарға назар аудармаңыз. Арыстандар күтпеген оқиғаларға тап болады, немесе күшті эмоциялық толқулардан өтеді. Ол шаршатуы мүмкін. Есіңізде болсын, сіздің денсаулығыңыз бен эмоциялық әл-ауқатыңыз тек сізге ғана керек. Бүгін сізге денсаулық пен фитнеске уақыт бөлу қажет болуы мүмкін. Жұмыстан үзіліс жасап, спорт залға, саябаққа немесе басқа спорт түрлеріне барсаңыз болады. Бүгін бикештерге мансабында немесе бизнесінде қиын шешімдер қабылдауға тура келуі мүмкін. Тәуекел етуден қорықпаңыз және түйсігіңізге сеніңіз. Бірақ парасаттылық пен талдауды да ұмытпаңыз. Бүгін сізді ренжітетін жағдайлар туындауы мүмкін. Эмоцияларыңызды көрсетіңіз және оларды сізді қолдайтын және түсіне алатын жақын адамдарыңызбен бөлісіңіз. Таразы, бүгін сіз бұрын қол жетімсіз болып көрінген қабілеттеріңізді оятасыз. Жаңа тәсілдерді сынап көруден және идеялар мен тәжірибе жасаудан қорықпаңыз. Позитивті күн қалыптастыра алатын қасиетіңіз бар екенін есте сақтаңыз. Саршаян, бүгін сіз өзіңізді шаршаулы немесе мазасыз сезінуіңіз мүмкін, бірақ мұның жұмысыңызға немесе жеке қарым-қатынасыңызға әсер етуіне жол бермеңіз. Сіз кейбір кедергілерге немесе қиындықтарға тап болуыңыз мүмкін. Табанды болыңыз, сонда сіз кез келген қиындықты жеңіп, табысқа жетесіз. Бүгін мергендер үшін маңызды шешімдер қабылдауға қолайлы күн. Сіз өзіңізді сенімді сезінесіз. Сондай-ақ, бүгін қаржыға қатысты жақсы жаңалықтар болуы мүмкін. Бұл кірістің ұлғаюы. Тәуекелшілер болса, қосымша табыс табуы мүмкін, немесе кәсіп ашуға мүмкіндік зор. Қосымша тәуекелдерді қабылдауға және өзіңізге ұнайтын нәрсеге инвестициялауға дайын болыңыз. Денсаулығыңызға уақыт бөлуді ұмытпаңыз. Ал суғығыштардың денсаулығына мән беретін күн. Жұмыста немесе бизнесте күтпеген өзгерістерге дайын болыңыз. Олар болашақта пайдалы болуы мүмкін. Ресурстарыңызды қалай жұмсайтыныңызға абай болыңыз. Бүгін асығыс шешім шығаратын күн емес. Балықтар, бүгін өздерін өте жігерлі және ынталы сезінеді. Бұл сіздің мақсаттарыңызға жету үшін тамаша күн болады. Сізге жаңа мүмкіндіктер ашатын күтпеген жаңалықтар немесе ұсыныстар келуі мүмкін. Өзгеруге дайын болыңыз және интуицияңызды тыңдаңыз. Еркеғали, енді бүгін екеуміздің киіміміз жақсы жарасып тұр екенін деп қояйыншы. Дұрыс. Маны қарасайшы, байлап алдым ғой. Дөп келеді. Рахмет, деба. Жарай, әңгіме бұда емес, әңгіме мұнада болып тұр ғой. Біз мысалы студияға кіргенде енді әдемі көрерменімізге жағатын киім киюге тырысамыз, жарастырып киюге тырысамыз. Ыңғайсыз болса да төземіз енді. Бұл жарты сағатта төзуге болады. Десе де мен сыртқа келгенде сырт киімді жеңіл киюге тырысамыз да. Мысалы сен сыртқа шыққанда не киген жақсы көресің? Мен де сен сияқты жеңіл желпі киіне салуға тырысамын мен. Бірақ көбінесе жаңағы спорттық үлгідегі киімдерді киемін. Сенше? Спорттық үлгідегі дейсің ба? Мен байқадым, айтпақшы байқадым. Ал мен ба? Ой, мен енді не кетін айта алмаймын деп ойлаймын. Мен көбінесе үстіме жеңіл желпі осындай көйлекпенен астыма джинсы кие салғанды жақсы көремін. Енді джинсы деген шіркін, ой деймін ба, ешқашан сәннен шықпайтын, ешқашан көзді талдырмайтын сондай керемет киім ғой. 100 жылдық былай тұрсын, ғасырлар бойғы тарихы бар ғой. Айтпақшы, сен осы джинсының тарихын бар екен білесің бе? Джинсының да тарихы бар мысалы. Енді оның кезінде 100 жыл дейсің, енді гладиаторлар киіп жүрген жоқ шығар. Енді оның тарихын мен саған айтып бере аламын, бірақ бәрібір біздің әріптесіміз дайындаған сюжетте болмайды. Сол себепті құрметті көрермен, сіздердің де назарларыңызға осы джинсы киімінің тарихын ұсынамыз. Бірге тамашалайық, көріп білген артық емес деп ойлаймын.
Бүгінде джинсы киімдері кез келген адамның гардеробынан табылады. Тәй-тәйлаған бөбекте алпыстан алқымдаған ата да, нәзік жандылар да, білектілерімізде джинсы мен етене таныс, айнымас дос. Осы бір киімдерінің астында бір ғана буын өскен жоқ. Джинсы киімдердің тарихы осыдан 200 жыл бұрын бастау алған. Яғни ең алғашқы патенттелген джинсы да 1850 жылы Американың Леви Страус есімді азаматы сатылымға шығарды. Бұл джинсы 1 доллар 46 центке бағаланған екен. Бұл джинсыдың атасы өте қатты кенептен тігілген көп қалталы шалбар болатын. Жаңа киімді қарапайым халық бірден қабылдап, тез таратып жіберді. Джинсы үлкен сұранысқа ие бола бастады. Нәтижесінде Страус Сан-Франциско қаласында Levi Strauss & Co. фирмасын ашып, осы салада қызу жұмыс жүргізе бастады. 1873 жылдың дәл осы күнінде, яғни 20 мамыр күні Levi Strauss & Co. тойтармалы қалталары бар шалбарларды өндіруге лицензия алды. Дәл осы күні джинсының туған күні ретінде ресми түрде бекітілді. 1886 жылы Levi's-тің джинсыларында атақты былғары лейблдар пайда бола бастады. Жұмысшы халық жаңа шалбардың қолайлылығы мен төзімділігіне жоғары бағалады. Осыдан көп уақыт өтпей жатып, сұр матаның орнына адам көзіне бірден түсетін деним аталатын көк түсті матаны қолдана бастады. 20-шы ғасырдың ортасында Ли, Врангел, Купер тәрізді алпауыттар пайда болмайынша Левиске қарсы тұра алар ешбір бәсеке болмады. Левис шалбарларын бояу үшін қолданылатын индиго бояуы табиғи ингредиенттерінің негізінде жасалғандықтан бағасы да өте қымбат түсті. Кейіннен бұл мәселе де өз шешімін тапты. 1878 жылы неміс химигі Адольф фон Вайгер табиғи индиганың синтетикалық баламасын ойлап шығарды. Джинсылардың бағасы төмендей бастады. Оның сатылымымен Кельвин Клайн, Дизель, Кеп, Гес, Мустанг, Пола, Томми Хильфигер, Зара компаниялары айналысатын болды. Джинсы барлық жас пен кез келген тап үшін ең сәнді киімге айналды. 1926 жылы шалбарлардың ауында сырмалар пайда бола бастады. Левис 1981 жылы алғаш рет әйелдерге арналған джинсыларын сатылымға шығарды. 1995 жылы стрейч джинсылары көрінді. Содан бері джинсы әлемінде жаңалықтар үзілген емес. Және джинсыдың адам өмірінен алатын орны артпаса кемеген жоқ. Еркеш, соңғы кезде енді өзің көріп жүрсің ғой. Таза жұмыс басты болып кеттік, деймін ба? Енді күндегі жұмыс қой десе де, күн өткен сайын бір үсті басың, жұмыс жұмыс болып тұр. Қағып жүреш деп па? Бір екеуін саған жұқтырып деп. Енді қалай айтсам екен, біз енді жұмыс басты жұмыс жұмыс деп жүгіре береміз да, сол себепті мен таңғы асты кейде уақытылы ішпеймін. Енді сол себепті жолдан кетіп бара жатқан кезде бір жылдам тамақтанатын жерге соғып, бірдеңелер ала салып іше саламын. Сәле, бұның болмайды. Уақыт ұтамын деп жағымсыз жағдайға ұшырауың әбден мүмкін. Өйткені бұл фастфуд сөзі жылдам тамақтану дегенді білдіреді. Мағынасы бойынша нақтысын білмедім. Сенің жеңіл тамақ деп отырғаның ол асқазанға өте ауыр болады. Енді фастфудты үнемі тұтыну, гипертонияны, немесе иммунитеттің төмендеуін, созылмалы аурулардың асқынуына әкеп соғады екен. Енді бәріміз білеміз ғой оны, білеміз, бірақ бір айна бір екі рет жесе болатын шығар. Ой сен қойшы, итте қойшы. Бір екі рет. Сен жегің келе ма, менен сұрамайсың ғой бәрі. Құрметті көрермен, фастфуд жайлы бұдан да пайдалы ақпараттарды білгілеріңіз келсе, назарларыңыз сюжетте болсын. Фастфуд жеңілдетілген немесе ас үй құралдарын ең аз қолданатын тамақтану әдісі. Я, жылдам тамақтану барысын ғаламтор желісі осылай түсіндіруде. Шынымен жұмысына асығып, болмаса үйде отырып тамақ істейтін уақыты жоқ жандар үшін бұл керемет ұсыныс. Жалпы бұл фастфуд қай кезде пайда болды және оның зияны қандай? Бәрін рет-ретімен талқылайық. Жалпы жылдам тамақтану әдісін ең алдымен 1921 жылы Канзас қаласында ашылған White Castle компаниясы бастаған еді. Кейіннен әлем бойынша бұл тағамды сүйсініп жейтіндер қатары көбейген. Фастфуд жейсіз бе? Жоқ, жемеймін. Жемейсіз бе? Зияны туралы білесіз бе? Иә, зиян. Редко, бірақ көп емес. Көп тұтынамыз. Жоқ. Фастфуд тұтынасыз ба? Жоқ. Иә, бірақ мен өзім жиі жемеймін. Тек сэндвич қана көбіне, иә. Фастфуд тұтынбаймыз. Жемейсіздер, иә? Кейде болады енді, анда-санда былай тұтынбаймыз. Тұтынасыз ба? Жоқ, тұтынбаймын. Зияны білесіз бе қандай екенін? Иә. Үйде тамақтанасыз ба? Иә. Жоқ. Зияным білесіз ба қандай екенін? Білемін. Иә, тұтынамын. Қаншалықты жейсіз қазір? Қалай, көп емес. Кейде ғана. Иә? Көбінесе не аласыздар? Бургер шығар, может?
Я фастфуд ыңғайлы, жылдам және арзан. Десе де денсаулыққа зиян екенін ұмытпағанымыз жөн. Ең басты кемшіліктерінің бірі калорияның көп болуы. Ол семіздікке келетін басты себеп. Құрамындағы трансмайларды өлтіруші майлар деп те атайды. Ол Альцгеймер ауруы, инфаркт және қатерлі ісікке әкеліп соғады. Бұл тағамдарға натрий, дәлірек айтсақ, тұз көп мөлшерде қосылады. Натрий қан қысымын арттырып, жүрек тамыр жүйесінің жұмысына жүктеме жасайды. Фастфуд өнімдерінде пайдалы компоненттер өте аз. Оны жиі жейтін адамда витамин жетіспеушілігі болады. Тағамдардың көпшілігі тазартылған көмірсулардан тұрады. Жасынық болмағандықтан глюкоза түріндегі көмірсулар қанмен араласады. Нәтижесінде қанның қант деңгейі көтеріліп, диабетке әкелуі мүмкін. Глютамат натрий иіс және дәмді күшейтетін қоспа. Оны шамадан тыс тұтыну бүйрек және ас қорыту жүйесіне зақым келтіреді. Сонымен қатар оның құрамына қосылатын консервант ең зиянды қоспалардың қатарына жатады. Себебі соның көмегімен өндірушілер өнімнің сақтау мерзімін ұзартады. Оған қоса көмірсулар мен қан ауыздағы қышқылдықты жоғарылатып, тіс эмалінің бұзылуына және кариестің пайда болуына әкеледі. Бұл тағамдарды тұрақты түрде пайдалану гипертония ауруына, иммунитеттің төмендеуіне және созылмалы аурулардың асқынуын тудырады. Зерттеуге сәйкес, фастфудты көп жейтін балалар астма ауруынан жиі зардап шегеді. Сондықтан олар тері ауруларына бейім болатын көрінеді. Иә, көп тез семіруге алып келеді. Енді тез семіру қант диабетіне алып келуі мүмкін. Енді бірақ енді жылдам тамақтану керек болғасын тұтынамыз ғой. Ал үйде тамақтанасыз ба жиі? Үйдің тамағымен көбінесе емес, бірақ жұмыста боламыз, енді көбінесе фастфуд тұтынамыз. Иә. Көптеген зияны бар. Асқазанға, ұлтабарға зиян. Және де вообще жүйкеге де зиян. Үйде тамақтанасыздар ма? Үйде тамақтанамыз жалпы. Енді ескі майға піседі, картоптары. Сосын енді білмейсің ғой қандай адам жасаватқанын. И балаларыма бермеуге тырысамын. Холестерин анандай ожирение болады, анандай атқылайды. Адам семіріп кетеді ғой, соған алып келеді. И жаңағы салмақтыққа алып келеді де ше. И жаңағы соған зависимость болады. Анау тамақсыздың орнынан жаңағы не болады атқылайды. Оңай заказ беруге болады да ше. Жылдам, иә? Иә, жылдам, жылдам. Нормально ұнайды өзіме. Өзіңізге ұнайды? Иә. Қаншалықты үйде тамақтанасыздар ма? Жоқ, сырттан. Неге? Үйде тамақ ішкен не выгодно? Не выгодно? Иә. Демек фастфуд арзан, қолжетімді? Еще тез ғой, уақыт жағынан үнемдейді. Пайдасынан зияны көп бұл өнімнің ағзамызға берері аз екенін түсінгеніміз абзал. Дәміне түсіне алданып, денсаулығымызды құртпас үшін құнарлы тағамдарды тұтынған жөн. Әсел осы, қыздар гүл сыйлау дегенге неге қатты мән береді осы? Енді сыйласаң, алтын алғандай қуанады, сыйламасаң, бір суарылмаған гүлдей қуарады десең. Еркеш, мәселе гүлде болмай тұр ғой ол жерде. Мәселе көңілде, деймін. Енді сендер біз үшін деп гүл аласыңдар, ойлаш, бізді ойлап, мысалы сен жаңағы өзіңнің жақсы көретін жаныңды ойлап, сол үшін арнайлап дүкенге барасың, гүл таңдайсың. Сен енді көзіңе түскенін ала салмайсың ғой. Әдемісін алғың келеді, әдемісін алып таңдайсың, әкелесің. Көңіл ғой ол, көңіл, ой, қайда қалдым деп па? Енді жаңа айтып жатсың ғой, неге қуанасыңдар деген сияқты. Бірінші көңіл, екіншіден мысалы сендердің тілдеріңде түсіндірейін. Көліктеріңде бір жерін жаңартасыңдар, иә? Білмеймін енді көліктерін жағы нелерін жаңарталар, мен ол жақтан хабарым жоқ. Бірдеңе жаңартқанда сендер қуанасыңдар ғой. Дәл солай нәзік жандылар да гүл алған кезде қуанады. Білмеймін енді көлікке пайда тисе, ол көлік отбасыға да пайда болған. Мысалы, гүлдің не пайдасы бар деп қоймайды, деймін. Енді расымен де гүлдің көңіл үшін, бір қуаныш үшін пайдасы бар екені рас. Бірақ өзім бір гүл алатын кезде бір қысылып қаламын. Қайдан алатын білмеймін, қандай гүл алу керектігін білмеймін. Қайдан білуге болады соны? Қош, еркеш. Үйретіп, шаршадым, деймін. Саған жылдам, тез арада үйрену керек. Әйтпесе үйленбейсің сен натуріңмен, деймін. Жарайды, тап сол бір гүл сыйлауға байланып қалған жоқ шығар, бағымыз. Оны да үйренеміз. Дұрыс, енді оның да дұрыс. Енді уақытында шығындамау үшін біз дәл осы сен үшін деп қойықшы гүл сыйлаудың қағидаларын дайындапты тілшілеріміз. Олай болса келесі сюжет саған арналады. Музыка.
Гүлді аларда кімге қандай мақсатта алатыныңызды естен шығармаңыз. Себебі сіз сыйлайтын гүл сол жанды қуанышқа бөлеп, көтеріңкі көңіл күй сыйлауды үлкен рөл атқарады. Мысалға, балаларға берілетін гүл шоғының арасына ойыншық орналастырса үйлесімді болады. Жігіттер қызғалдақ гүлі мен раушан гүлін көбінде анасы мен болашақ жарына сыйлайды. Ал жас қыздарға ашық түсті, қауызы ашылмаған гүл ұсынсаңыз қателеспейсіз. Нәзік жандыларға хош иісті гүл шоқтарының орны ерекше екені құпия емес. Бұл сұлулықты һәм әсемдіктің белгісі, тіпті адам жанын емдейтін, көңіл күйін көтеретін қасиеті де бар. Гүлемғанда сезімдеріңіз қандай болады қыздардың жалпы? Мә, сезім жеткізе алмайсың ғой. Бірінші рет алғанда вообще. Білмеймін, жеткізе алмайсың ғой, қуанышты болсың. Өзіне приятно, да, когда саған гүл бергенде, енді внимание беріп тұр ғой саған, прям. Содан кейін өзіне андай прям жақсы болып қаласың, прям күшті болып. Жолдасың сізге гүл берсе? Ой, өте қуанам. Қуанам да. Күні бойы жақсы көңілмен жүрем. Сабыр дескеп па? Иә. Қандай сезімде боласыз гүл алған кезде? А деп болам. А, ұнамаған ба, ашым ба деп. Конечно. Жолдасыңыз болсын, кім болсын. Хоть 10 миллион тұрса да гүл сыйлау керек. Қанша жұмсайсыздар, қанша шығыс шығады, сонда 10 есе молынан кіріс кіреді дейді. Сондықтан да бізге ақша жұмсап, экономдап жүрмеңіздер. Еркектер әйелдерге ақшаларыңызды үнемдемеңіздер. Кімнен гүл алғанын айт? Кімнен? Иә. Папамыздан алғанын айт. Сосын жігіттен алғанын айт десе. Қандай гүл? Тюльпан. Роза, конечно. Кейде жігіттер жақынына жұп санды гүлдер беріп жатса, ұсынған гүлді ренжіп алмай жататындар да кездеседі. Мұның себебі неде? Бұл түсініктің түбі қайда жатыр? Әр елдің гүл сыйлау ережелері де әртүрлі. Батыс елдің мәдениетінде 12 гүл сыйлау дәстүрі бар. Ал Европа жұртында жұп санды гүлді жақын жанынан көз жазып қалған жағдайда алған. Сондықтан да тақ санды гүл сыйлаған орынды деп біледі. Гүл сыйлау мәдениеті бойынша халық арасында жалғыз гүл ерекше ықыласты білдірсе, 3 гүл сыйластықты, 5 гүл қадірлеу сезімін жеткізген. Ал 7 гүл болса, кіршіксіз махаббаттың белгісі болған деседі. Гүл таңдағанда бағасы мен көлеміне ғана емес, түсіне де мән берсеңіз жөн. Мәселен, ақ гүл нәзіктік пен тазалықты білдірсе, қызыл түсті гүл махаббаттың нышанын аңғартады. Ал сары түс жылу мен жарықтың белгісі болса, күлгін түс кеңдік пен сенімділіктің айғағы болып саналады. Сондай-ақ, гүл шоқтарын безендіру кезінде гүлдің орамы мен қағаздың түсі маңызды рөл атқарады. Экзотикалық гүлдерді үйлесімді қылып ораудың өзі аса ұқыптылық пен ерекше фантазияны қажет етеді. Мәселен, сіз матиола, хризантема, гербера, диантус, вероника гүлдерінен европалық гүл шоқтарын жинасаңыз, түрлі түсті қағаздар сіз таңдаған гүлдің шырайын ашып, әсемдендіре түседі. Бұл жерде ақ гүлге біз күлгін түсті қағаз таңдадық, себебі безендіру кезінде ол өте нәзік қылып көрсетеді гүл шоғын. Енді безендіру түрлерінің бірі ол қорапта. Бұл қорапта бізде гербера гүлі бар, раушан гүлі бар, матиола бар, және хризантема бар, орхидея гүлі, және де кішкентай раушан гүлдер бар. Пластика заңдарын білетін адам жақынына гүл сыйлау арқылы өз ойын толық жеткізе алады. Гүлді таңдап, сыйлай білу адамның талғамын ғана емес, оның мәдениеттілігінен де хабар беретінін ұмытпаңыз. Гүлдің тілі жүректің тілі. Гүл сыйлау арқылы адамдар бір-біріне деген ізгі тілегін, ыстық ықыласын білдіреді. Сондықтан мереке мейрамда анаңызға, жанашы жақындарыңызға лайықты гүл таңдап, қуаныш сыйлауға тырысыңыз. Құрметті көрермен, біз осымен қоштасамыз. Келесі бағдарламаларымызды жіберіп алмаңыздар. Біз сіздерді асыға күтетін боламыз. Солай болсын сөйле. Әрине, мен тіпті сұрамасаң да болады деймін. Құрметті көрермендер, бізде дәл осылай күтеді деген ойдамыз. Сіздер бізді бүгінгі күніңіз сәтті өтсін. Аман саулықта жүздесейік.